халықтың азық-түлік алуы үшін ақшасын үнемдеп жүргені кейбір лауазымды шенеуніктерді ойландырмайтын, толғандырмайтын сияқты. Мәселен, сауда министрі Бақыт Сұлтанов Алматы мен Талдықорғанға 2 күндік сапарына 10 миллион теңге жуық қаражат жұмсапты. Ақпанда алдымен Алматыға барған министр қала әкімі Ерболат Досаевпен бағаның тұрақтылығы және сауда-саттықтың дамуына қатысты жиын өткізіп, мәселені талқылаған. Артынша Алматы облысының әкімі Қанат Бозымбаев пен Талдықорғанда жолығады. Осы сапарға сіз бен біздің, яғни бюджеттің 9 миллион 600 мың теңгесі кетіпті. Ал қаржы министрі Ерұлан Жамаубаев әуелде айтылған сома авиа керосинге кеткен ақша шығар деп болжап отыр. Сауда және интеграция министрі Бақыт Сұлтанов екі қалаға барып, екі әкіммен кездесу үшін 10 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсаған. Ал премьер-министрдің орынбасары Ерұлан Жамаубаев Сұлтановқа қолдау көрсеткісі келді ме? Әйтеуір ақшаның көп бөлігі министр мінген ұшақтың отынына кеткеніне сенімді. Көп дегенде жаңағы ұшақтың авиакеросиніне кететін қаражаттың сомасы деп ойлаймын, солай ғой. Бақыт Сұлтановтың іссапарға жұмсаған 9 миллион 600 мың теңге нақты кімдердің қанша маманның шығынына кеткені туралы ақпаратты министрлік бере алмады. Ал қаржы министрі Ерұлан Жамаубаев үкіметте министрлерге ақшаны үнемдеп ұстау керек деген кеңес жиі айтылады дейді. Үнемді пайдалану керек, егер де бұған арнайы премьер-министрдің де тапсырмасы бар. Егер де шұғыл жағдайлар болмаса, егер де бір қандай да бір кетіп баратқан нәрселер болмаса, рейстік ұшақтармен шығу керектігі жөнінде. Ал өткен аптада референдумның маңыздылығын халыққа түсіндіреміз деп өңірлерге шыққан сенаторлар іссапарға мұндай қаржы жұмсамаймыз дейді. Қарапайым халықпен бірге эконом санаттағы ұшаққа отыратындарын айтады. Біздің сапарымызға мысалға бардық, келдік, жолақысы төленді. Әрине біз ешқашан да бизнес класспен ешбір депутат шығып көрген жоқ. Бизнес класспен шыққың келе ме, қалтаңнан ақша төле де шыға бер. Айта кетейін, үкіметтің қаулысы бойынша мемлекеттік органдар өздеріне қарасты министр, депутат және мемлекеттік қызметкерлерін іссапарға жіберуі ішкі тәртіппен жүзеге асырылады. Яғни әр орган қызметкерін эконом немесе бизнес санаттағы ұшақпен жіберу-жібермеуді өздері шешеді. Өмір Серікбекұлы, Дидар Елеуов, Информ бюро, Нұр-Сұлтан. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информ бюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информ бюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информ бюро, ақиқатын айтайық.